Адалдықтың ауылында жүріп, бірліктің бұлағынан су ішіп, тірліктің тұмарын таққан, ұлдары ұялтпаған, қыздары қызартпаған арма қазақ елі. Сіздердің назарларыңызға ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына байланысты өткізілгелі отырған Болашаққа аманат атты әдеби сазды кешімізді ұсынамыз. Бүгін мектебімізде мұзбалақ ақын, қазақ халқының ақиық ақыны, қазақ халқының мақтанышы Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арналған Болашаққа аманат атты музыкалық әдеби кешіміз өтіп жатыр. Мұқағали Мақатаев өзінің шығармашылығымен, өмірімен, ақындығымен болашаққа керемет аманат қалдырып отыр. Бүгін мен «Жоқ, менің достарым жоқ» атты күнделігін оқып отырып, бір керемет айтып кеткен сөзін айтқым келеді. Ей, қалам ұстаған қаламдас бауыр қарындастарым, халықты ұмытпаңдар, халықсыз күндерің қараң. Оны сүйемін деп байбалам салмаңдар, оған тек ғашық бола біліңдер деген екен. Жалпы Мұқағали ағамыздың болашақ ұрпаққа қалдырған ақыл өсиеттері өте көп, оны зерттеуді әлі де терең үңілуді қажет етеді. Бүгін мен Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойымен барша қазақстандықты, барша қазақ халқын құттықтағым келеді. Сезбейсің ғой, сезбейсің ғой сен мені. Көрмейсің ғой кереметті мендегі. Түсінсеңші, сарсаң болған пендені түсінсеңші. Ақыл ойым кембеді. Неге бұлай, неге жүрміз көңілсіз? Кетем бе деп қапаланып өмірсіз. Шын ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам, бола ма сол аман ба? О тәңірім, неткен жан едің, жүрегің еттен бе әлде, қоладан ба? Шын ғашықпын, несінен жасыра алам? Алтын ғой оның әрбір тал шашы маған, сырымды айтып ән арқылы өзіңе. Сүйдім сәулем, құлақ салшы сөзіме. Кездескенде күлімдеші сен маған, кім қызықпас мөлдір қара көзіңе. Жаным, сені ешбір жанға қимаймын, сені көрсем, бұл әлемге сыймаймын. Бір сен үшін осы әнді арнаймын, бір сен үшін дала гүлін жинаймын. Бірақ бұл өмірде қыздар деген көп екен. Көп болғанмен бұрынғысы жоқ екен. Аққу болып, көктем болып келсең, көп кідірмей жауабыңды берсең. Жүрегің тастан ба еді, мұздан ба еді, әлде менен бір жақын жан бар ма еді? Көңілімді суыттың үнсіз қалып, мен енді жұмбаққа айналсам. Қызған ба енді, қызған ба енді біреумен билесем де, шақыра ғой басқаны бегесем де, мен жүрейін жанында жат біреудің, өлең оқып берейін сүймесем де. Ішімнен ондай ешкім жоқ десем де, басқа жанды бақытты етпесем бе, қайғыдан қалай аман жүр екен деп, қайран қалып қасірет шекпесем де. Кетер болсаң, тезірек ұмыт бәрін, көз алдымда тұрмасын қылықтарың, ұмыт бәрін жиям деп, әуре болма таңғажайып сәулесін сынықтарың. Кездерді ұмыт, бөлмеде сыймай күлген, кездерді ұмыт ерекше сыйлай білген, өкпелеймін сен осылай сүйгендіктен, шынымды айтсам, мен сені ешкімге де қимайды екем. Шәміл досым, қал жағдайымды білесің бе? Білмейсің, қайтерімді кім сенеді? 17-імде өшіріп алған отым, қайтерең қайта қарап жүрсе мені. Мәлім ғой, саған менің маубастығым, сабырсыз аузы күйген албастымын, кесемді алдыменен үрлеп алам, ыстық шайды аузыма алмас бұрын. Талай, талай қыр басыппын, досым деп доңызбен де мұңдаспын, Шәміл-ау қалдың достан қалдың сен ақ, қайтерең мен шын ғашықпын. Кеше мен махаббатқа ішіп бардым. Бардым да отырдым қарсы қарап, ол да тұр түр жоқ хал сұрамақ, сұқтанған жат көзіне жасқандым да, тайып тұрдым қашанғы хал шыдамақ. Шәміл-ау, шәмші қайда, шәмші қайда, шәмшіге айт тағы да бір таңдандырсын, жандандырсын, жүректі жандандырсын, мәңгі өлмейтін махаббатым айтар жүрсін, мәңгі өлмейтін ән қалдырсын. Бүгін және махаббат қарамады, қарамады, жанымды жаралады. Шәміл-ау, сен білесің бе, шын махаббат сол қарамаудан жаралады. Мейлі ол қарамасын, түсінбесін, осылай асқақ болып кешірмесін, бастан ауып бара жатқан тал тұсымда тағдырым көлеңкесін түсірмесін. Қазір түн, көктем түні маужырап тұр. Отырмын, жазбай, сызбай қалжырап тұр. Тереземнің алдында кәрі қайың, көктей алмай бұтақ салбырап тұр. Ай, қайран күндер, сайран күндер. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, тыясың-ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, болмағандай, жүрмегендей сен де біз. Кетеміз-ау, әй, кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті біз кетеміз. Кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда, дала анау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады-ау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымнан алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректен түңілсем де тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғаннан жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы отан менен. Түтін түтет, өсер бе, көгерер бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадында ұста, жақсылықпен күтпегейсін, от емес, оқ сұрасан менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені бұндай бақытқа жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымна, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Өмір жайлы сұрай бермесем менен, өмірді мен әлі зерттеп көрмеп ем. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, қаныңдай жалғыз ұлы келмеген, жесір келін бір нәресте көрмеген, жетім шалды бала құрлы тербеген. Өмір жайлы не түсінем мен деген, өмір жайлы сұрай бермесем менен. Біз албандармыз, бізде жайлы сан түрлі қалған аңыз, қол жайып қайыр тілеп мүсәпір болып ешкімнің алдына біз бармағанбыз. Біз албандармыз, хан тәңірін мекендеп алғандармыз, биік-биік шыңдарды мекен еткен, ешкімге бағынбайтын арландармыз. Біз албандармыз, өзгеше қарайлаймыз жалғанға біз, табиғаты тамаша тауда өскен албандарға келін болуды армандаймыз. Әйелдер ай, әйелдер қандайсың, әдемі болып кетіпсің ғой әрқайсың. Біреу жеріп тұрса тағы қалмайсың, біреу сүйіп тұрса тағы бармайсың. Әйелдер ай, әйелдер қандайсың, әйелдер ай, әйелдер қулар ай, жанарларың жалын алып тұрғандай. Біле тұра бүйректерін бүлк етіп, кетесіңдер тыңдай тұра тыңдамай. Әйелдер ай, әйелдер ай, қулар ай, әйелдерді еркектерден көп дейді. Ойбай, ойбай, бола берсін көп мейлі. Әйел деген әдемі ғой әдемі, әдемілік бізге көптік етпейді. Көрмеген Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, Тыясың-ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, Өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, Білмегендей жүрмегендей сендебіз. Ей кетеміз, ей кетеміз пендеміз, Ұрпақтарға береміз де кетеміз. Осы өмірге кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, Өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде, Сусыныңды бір басқысың болғаны. Мына күнде, мына аспанда даланы-ау, Бәрі бізден, бәрі бізден қалады-ау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, Өмір дейтін өлемін деп қарамау. Сай саланы аймалады, жоталардан желесті, Көк қарағай көк қалады, күбір-күбір кенескі. Қасқа бұлақ, тастан құлап, бара жатыр шапқылап, Шынылдаған сыбырлаған айқай тастар сақ құлақ. Ісім бар, жігіт желең шалдарың бар, Ертең біз жол жүреміз қамданыңдар, Жол ұзақ, биік асу, сапар алыс, Жаз кетер, күзде кетер қатардан қыс. Қамданыңдар болашақ деген елге, Қандай біз сый сияпат апарамыз, Жаман мен өсекшілді қалдырыңдар, Кесерін тигізеді сапарда алда. Не бетпен біз қараймыз болашаққа, Жат қылықты қалдырмай апарғанда, Жамандықтың атауын қалдырыңдар, Суға батыр отқа өрте жандырыңдар. Жақсылықпен жаралған өмірің бар, Тірі жетсең болашақ өзі айтады, Қаншасын қанша пұттық салмағың бар. Өмір жайлы сұрай берме сен менен, Өмірді мен әлі зерттеп білмегем. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, Қан дертінен жалғыз ұлы келмеген, Жесір келіні бір нәресте көрмеген, Жетім шалға бала орнын тербеген. Ең бірінші бақытым халқым менің, Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, Қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, Тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, Қасиетті тілімнен түңілмедім. Үшінші бақытым бар отан деген, Кімді Құдай десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, Ойланбай-ақ кел дағы от ал менен. Түтін түтеп өз өргі көгере бер, Немерелер көбейсін шөберелер. Жаныңда ұста жақсылық бегейсің, От емес оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, Мені мұнша бақытты қып жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Өшем деп өкінбеймін, жыламаймын. Жыласам да жұбат деп сұрамаймын. Құранның құдіретін қимасаңдар, Қайтейін, тағдырын бер, тағдырын құралайдың. Қашан атып алғанша құламаймын. Сусындатып тұп-тұнық тау бұлағы, Жанарында жанады тұнадайдың. Сайраңдаймын, сайлардан қырдасамын, Сыңсыған ну орманмен сырласамын. Қарауылға іліксем ілігейін, Құзғынға ұқсап келмейді мың жасағым. Өшем деп өкінбеймін, қайғырмаймын. Өткен өшті, енді оған қайрылмаймын. Құранда құралайда болмақ емен, Артымнан адам қойған айрылмайтын. Арпалысып жүргенде өмірменен, Қай-қайдағы әкетпес көңіл деген. Өлсем өлем өзімнің жерімде мен, қалсам қалам өзімнің елімде мен. Жыламаймын, сондықтан көңілденем.